Өмір осылай дөңгеленіп кете берді. 95 жылы ел қатары осы Алматыға көшіп келдім. Алматыға көшіп келген кездерде облыстық емханада, жаңағы санаторий Алматыда еңбек еттім. Одан осы Қарасай ауданы Әйтей өңірінен жер алып, үй салып, осында орналастым. Бұл жерге келгенде өсіп өніп, жаңағы құда жекжатты болып, тұрмысым жалғасты. Зейнетке шықтым. Бейнеттің зейнеті дегендей, сол зейнет жасында 3 ауылдың әжелерін біріктіріп, ансамбль құрдық. Асыл аналар деген мына суретте біздің ең алғашқы 17 жылы осы Әйтей округынан құрған әжелеріміз. Мынау біздерде осы ауылда, осы Әйтей ауылынан құрған Үштерек, Әйтей, Еңбекші деген 3 ауылдан біз әжелердің басын қосып, қазақымыздың дәстүрін дәріптеп, кимешегімізді көрсетіп, асыл әжелер деген ансамбль құрдық. Бұл жерде мектеппен байланыс жасадық. Әжелерімізбен наурыз тойлар өткізіп, қазақи салт дәстүрлерімізді дәріптеп, сондай жақсы, игі жақсы жұмыстар істедік. Өзіміздің Қарасай ауданы мәдениет үйінде Мақпал замандасымыз келіп концертін беріп, біздер шашуымызды шашып, батамызды беріп қайтқан сәттен көрініс. Мақпал жанымыздың кездесу концерті болған. Біздің үздік премия іс-шарасына Шаншар театрының әртісі Жұлдызай қызымыз ұйымдастырып, бізге осы іс-шараны ашып беруге шақырған сәті. Біз барып, қазақша ән шашуымызды шашып, батамызды беріп қайтқан сәттер. Мынау әжелерімізбен барып, мінекей, үздік премия 25 жылғы іс-шара. Біздерді жаңағы үздік премия атты іс-шарадан кейін өзіміздің әжелер ұжымы жаңағы қазақтың салт дәстүрі бойынша бесікке салу, сүндет той, келін бетін ашу сияқты тойларға әжелер тобымызбен барып, табиғи дауыспен, домбырамен, баянмен, қазақтың дәстүріменен әнімізді айтып, шашуымызды шашып, батамызды беріп, өнер көрсетіп жүрміз. Кермем таңғалма, өзіміздің Кеген ауданының тумасы, Ақиық ақынымыз Мұса Жанәділов ағамыздың сөзіне жазылған таңғалма термесі. Таңғалма досым, таңғалма домбырамдай алғанға, шарықтатып, шалқытып сазды әуенге салғанға. Мына заман қай заман, салып көрші талғанға. Күнімді күшін күн көріп тойғаныңа алданба. Ойланып бір сәт қарашы оңаша бір қалғандай. Сұмдық боп жатыр мынау әлем жалғанда. Таңғалма досым, таңғалма домбырамдай алғанға. Қуаныш бар, қайғы бар, толып жатыр армандай. Соны біраз термелеп айтсам деп ем бар жанға. Тоқшылықтың қадірін білерсің өзек талғанда. Көпшіліктің қадірін білерсің жалғыз қалғанда. Өмірдің сырын ұғарсың мойның ау құрық салғанда.
Таң қалма досым, таң қалма домбырандай алғанға, көзіңді салып бір көрші туған өлке бар маңғай. Адам азып жер тоздау, сұлулық кетті таудан да, қуаты жоқ, дәмі жоқ, шырын кетті-ау балдан да. Боз өкпедей бозарып шуақ қашты таңнан да, осының бәрін білмедім, бақыттан ба сордан ба. Таң қалма досым, таң қалма домбырамдай алғанға, арсыз болып кеткен бар төрт аяқты малдандай. Зұлымдық деген өшпейді екі ай жүзді жан барда, жақсылық пен жамандық бірінен бірі қалғанбай. Сондықтан да ақынның бекер босқа зарлармай, өздерің беріп бағасын салып көрші талғамғай. Таң қалма досым, таң қалма. Жақсының аты, ғалымның хаты өлмейді деген сөз бар. Біздің әрбір жүріп өткен жолымыз тарих, болашақ ұрпаққа сабақ. Бұл дүниеде мәңгілік ешкім жоқ. Артыңызға қалдыратыныңыз тәрбиелі ұрпақ, игілікті іс, шырағың сөнбесін деген. Мына тұрғанның бәрі жарқырап тұрған шырақ. Болашақ ұрпағымызға үлгі, өнеге, естелік болып қалады.